Хей, барлықтарына сәлем, достар, сіздермен Ясин. Бүгінгі видеода мен Иско дей ма, Дәулет па, короче, атын білмедім толық, Искон деп тұр. Короче, бүгін сол баланың серверіне обзор түсіретін боламын. Ал ендеше кеттім, бастайын. Так, ал ендеше кеттік, бастаймыз. Мына жақта қайықтар бар екен, мына жақта мынандай мост бар екен, мына жақта бір арал бар екен, достар. И мына жақта мынау не? Қайықтар бар екен. Йо, базар жоқ, сандық ашылмайды екен. Так, так, сандықтар ашылмайды екен, өкінішке орай. Ал мынау не? Йо, достар, мынаны біле алмадым. Ал мына жақта мынандай орман екен, достар. Міне, обзор. Ана жақта үй салып қойыпты. Үй ма, бір бәле, ішіндегі адамдар. Я, үй екен. Білмеймін, мынандай үй салып қойыпты. Бір үй салып қойыпты. Так, серверге кіргілеріңіз келсе, комментарийға қалдырып кететін боламын. Осындай үй салып қойыпты біреу, Иско или біреу. Осындай бір арал. Мына жақта бір не бар екен, аты не еді? Мынау не? Мынау сандық какой-то. Мынау бір нәрсе екен. Так, осындай, осындай. Так, жүре берсек не шығады екен? Так, осындай екен. Ал қамалға келдік. Ё-моё, не деген қамал мынау, достар. Так, мынандай жерлер бар екен. Егер кіргілеріңіз келсе, комментарийге жазып кететін боламын. Осындай. Так, мына жақта бір бәле жүр. Ойбай, мына жақта шыға алмай қалдым ғой, ё-моё. Майнкрафт ойнап білмейді демей ақ қойыңыздар енді. Так, осындай екен сервер. Мына жақта көрсетейін сіздерге үлкен жалпы деген. Мына жақта патша отыратын жер дейсің ғой, айбай, ё-моё. Жалпы әдемі салынған. Иско өзі салған ба, білмеймін ол жағын. Ал мына жақтарда осындай, енді бұны өздеріңіз көріп шығатын шығарсыздар. Көрсете салайын. Ойбай, мына жаққа кіре алмай қалдым. Мына жаққа кіре алмай қалдым ғой. Так, мына сындырмай ақ қояйық. Исконың несі ғой енді, жасаған заттары. Мына жаққа кіре алмадым. Ойбай, мынау қалай жүгіріп келе жатыр. Күлкілі екен, достар. Так, осындай екен. Нен төбеге шығарсақ. Міне осындай, достар, касла дей ма, не? Ағылшынша білмейтін бар енді, достар, айтып қояйын енді. Так, осындай енді өздеріңіз көресіздер ғой енді, көрсетпеген жерлерімді. Мына жақта куплю блок сена по үш жүз доллар фермер дейді. Мына осындай. Так, так, так. Мына жақта торттар бар екен. Жалпы осындай. Жарайды, енді қазір күте тұрыңыздар. Осымен, достар, видео аяқталады. Бұл сервер сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер кіргілеріңіз келсе, комментке жазып кететін боламын. Осымен, достар, видео аяқталады. Қалғандарын өздеріңіз көресіздер. Давайте.